Соған тәрбиелеп шығара аласыздар. Білім сапасы ол бөлек, бірақ тәрбие беріп, оларды болашаққа әйелден ыстық от бар ма, әйелде күшті көкпарға, қағазың келсе біреуді әйелің өлсін деп қарға, сырыңды соған ашасың, шөліңді содан басасың. Тіршілігіміздің тірегі әйелдер мәңгі жасасын. Халықаралық әйелдер күні мерекесімен құттықтауға, салтанатты түрде құттықтауға рұқсат етіңіздер. Шын жүректен құттықтаймын баршаңызды. Соны комиссия бүкіл талқылап қарап, сосын қолдады. Сондықтан осы марапаттың басын Шет ауданының білім саласына дамыту қосқан үлесі үшін Шет ауданының білім саласының құрметті қызметкері төсбелгілерін марапаттаумен бастап отырмын. Бұрын республикалық деңгейде марапат алған осы кісілер төсбелгі алған, бірақ мен өзім ойлаймын, Шет ауданының білім саласына шын мәнінде қызмет еткеннен кейін Шет ауданының білім саласының құрметті қызметкері төсбелгісімен марапатталуға лайық адамдар, сол кісілер осы төсбелгіні ұсынайын деп. Жаңаша білім беру мазмұны, бүкіл оқулықтардың өзгеруіне, осы менің ұсынысыммен республиканың біздің үздік педагогы атанған екі ұстазымыз бар. Біреуі Шұқанова Бану Аманқызы, Ақылбаев атындағы мектеп гимназияның ұстазы, республиканың үздік ұстазы атанған Шұқанова Бану Аманқызынан осындай төсбелгімен Шет ауданының білім саласының құрметті қызметкері төсбелгісімен марапаттауға рұқсат етіңіз. Екінші ұстаз ол тоже осы Ақылбаев атындағы мектеп гимназияның ұстазы Бүркенбаева Әйгерім. Жас ұстаздардың ішінен осы действующий ұстаздардың ішінен осы екі ұстаздар осындай облыстық білім басқармасының құрмет грамотасымен Ахметова Светлана Жұмашевна бар. Осы алғысқа өз балаңнан артық бала бар маған, әз боласың жай қалсаң шаруаңа, теңіздерден кешіп өтіп жетпей ме, жан боласың сағынғанда аруана. Ахметбекова Зәуре Орынбасаровна, Ақылбаев атындағы мектеп гимназиясынан, Мусина Ләззат Шағынаевна, Дария мектебі, болсын. Кенжебаева Венера, Нұрман мектебі, Серікова Әсел Беріковна, Ақылбаев мектебі, Жәнібек Ақбаев Абдрахманов, Ақылбаев мектебі, Қожабек Алла Абдуллах, Дария мектебі, болсын. Күннің өзі ұясына Мен әлем тербеткен асыл жандар, үш-ақ әріптен құралған ана деген сөздің астында, қасиетті сөздің астында қаншама мән мағына жатқан сөзсіз. Енді бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын, өлмеймін мен өзіңдей асылдамын.